Сәлем, каналыма қош келдіңіз. Бүгін тәп-тәтті, жұп-жұмсақ болатын әдемі бауырсақтың рецебімен сіздермен бөлісетін боламын. 500 грамм жылы суға 1 ас қасық тұз, шамалы тәтті дәм шықсын деп 3-4 ас қасық қант және 200 грамм майонез салып жақсылап араластырамыз. Бауырсақтың қамырын ашытатын ыдысқа аздаған ұн саламыз. Ұнның ішіне дрожжи бен қопсытқышымызды және 1 жұмыртқамызды саламыз. Сізде үйдің жұмыртқасы болса, бауырсағыңыз піскенде сары түс болып әдемі шығады. Енді ұнның үстіне жаңағы дайындаған майонез қосылған суды құйып, араластырып бауырсақ қамырын дайындаймыз. Менде ұнның өлшемі 1 килограммға жақын кетті. Ұнды бөліп отырып салыңыз, бірден салмаңыз, қамырыңыз қатты болып қалуы мүмкін. Ең соңында ыдысымызға сұйық май жағып, қамырды салып, бетін жақсылап жауып, жылы жерге қоямыз. Менен сіздерге кеңес болсын, қамырыңыз ашығаннан кейін көп болған жағдайда жартысын пленкаға салып морозилькке қойсаңыз және 2-3 күннен кейін алып қолдансаңыз болады. Мен солай жасаймын. 40 минутта көріп тұрғандарыңыздай қамырым осылай әдемі болып көтерілді. Қамырды өзіме ыңғайлы етіп бөліктерге бөліп, барлығын жайып шықтым. Осы уақытта майды қыздыру үшін отқа қоямыз. Қамырды жайып болғаннан кейін дөңгелек затпен бауырсақ көлемін жасаймыз. Қызып тұрған майға бауырсақтарымызды салып, екі жағын аударып пісіріп аламыз. Астындағы оты жай болатын болса, бауырсағыңыз бірден көтеріліп піспейтін болады, тек қатып қалады, сондықтан отқа қатты мән беріңіз. Бауырсақ қатты қызармай тұрып алыңыз, өйткені бауырсақ суығаннан кейінде түсі қызарады, сарғыштау етіп алсаңыз әдемі түс береді. Бауырсақты майдан сүзіп алғаннан кейін бірден дастарханға болмаса матаға жайсаңыз, көтерілгені бастырылып қалмайды. Міне бауырсағым дайын болды. Сізге түсінікті етіп түсіндіруге барынша тырыстым. Осы рецеппен дайындап көріңіз. Ұнаса лайк, комментарий қалдыруды ұмытпаңыз. Астарыңыз дәмді болсын.